Сәлем достар, бүгін сіздерге круглый баннерді қалай жасау керек, соны көрсететін боламын. Точнее, круглый баннерге тексті қалай жазу керек, соны көрсететін боламын. Ең бірінші біздің баннеріміз керек. Ол үшін менің каналым бар, сол каналымнан мына баннер таңдаймын, выбрать деп, потом галереяма сақтап қоямын. Каналды алам десеңіздер, маған жасаңыздар болады. Және де менің инстаграмыма тіркеліп алыңыздар. Сол жерде мен демалыс күндері, праздник күндері акция жариялап отырамын. Акциямен арзандау алып алсаңыздар болады. Енді оны шығамыз, сөйтіп галереяға кіреміз. Мінекей біздің сақтаған баннеріміз домалақ осындай. Енді осы стрелканы басып, біз овер приложениесіне жібереміз. Студия қазір. Студияға Let's do this-ті басасыз. Сосын студияда сразу осылай ашылады. Мінекей біздің баннеріміз дайын тұр. Енді осы жерге текст жазамыз. Текстке кіреміз. Енді өзіміздің жаңағы керек неміз жазамыз. Например, Альфия деп жазайық. Альфия деп енді әдемі текст таңдаймыз. Осы текст алайық. Цветін таңдаймыз. Осы цвет ұнап тұр маған. Окей. Енді үлкейтеміз Альфияны. Енді келесі окей дейміз да. Тағы да текстке кіреміз да, уже басқа шрифтпен жазамыз. Бір жас тұсаукесер деп. Және де тоже осы цветті қоямыз. Мінекей галочканы басамыз. Все, біздің баннеріміз дайын болды. Енді стрелканы басып, сақтап қоясыздар. Қалай фото қою керек баннерге, шрифтті қалай скачать ету керек оверге, соның барлығы барлығы менің каналымда бар. Кіріп қарасаңыздар болады. Видеом пайдалы болды деп ойлаймын. Каналыма тіркеліп, видеома лайк басуды ұмытпаңыздар. Қош сау болыңыздар.